Мемлекет басшысы бүгін Қазақстан Грек-Рим еркін және әйелдер күресі федерациясы президентінде қабылдады. Дәулет Тұрлыханов Қасым-Жомарт Тоқаевқа федерацияның бұқаралық және кәсіби спортты дамыту, дене шынықтыру және спорт саласын өркендету жөніндегі мемлекеттік бағдарламаны іске асыру барысын баяндады. Сондай-ақ балуандардың 2024 жылы өтетін жазғы олимпиада ойындарына дайындығы жөнінде хабардар етті. Екеуара әңгімеде жастарды бұқаралық спортқа баулу, өңірлердегі спорт инфрақұрылымдарын дамыту жайы сөз болды. Қасым-Жомарт Тоқаев аймақтарда жазғы және қысқы спорт түрлеріне барынша көңіл бөлу қажет екенін айтты.